Мақтаарал ауданына қарасты Кенжебай ата шаңырақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Бөбекжай балабақшасында облыстық семинар өтті. Ұлттық мұра тәрбие бастау тақырыбында ұйымдастырылған шараның негізгі мақсаты мектепке дейінгі ұйымдарда ұлттық құндылықтар негізінде құзыреттілік орта құру, сондай-ақ балаларға рухани адамгершілік тәрбие беруде жан-жақты тәсілдерін таныстыру болды. Семинарға өңірдің тәжірибелі әдіскерлері, балабақша меңгерушілері, педагогтары қатысып, ұлттық болмысты баланың күнделікті өміріне кіріктіру жолдарын талқылады. Шара барысында Бөбекжайдың оқу-тәрбие жұмыстары ұлттық ойындар арқылы құзыреттілік қалыптастыру әдістері, отбасымен бірлескен тәрбиелік жобалар көрсетілді. Бүгінгі семинар тәжірибе алмасу, жаңа идеялар ұсынуға, кәсіби байланысты нығайтуға үлкен мүмкіндік береді. Әрбір бағдарламаның, әрбір ұсыныстың біздің ортақ жұмысымыз жаңа серпін беретініне сенемін. Семинар жұмысы табысты өтіп, баршаңызға шығармашылық тілеймін. Бүгінгі бағдарламамызда біздерде мадыты топ және ересек топ балаларымыз өнер көрсетеді. Оларда ересек тобымыздың бүлдіршіндеріміз салт дәстүріміз сарқылмас қазынаматты сабақтарын ұйымдастырады. Және де мадыты тобымыз мамандықтың барлығы жақсы тақырыбында үлкен кеңінен қазіргі кәсіби бағдарлама бойынша алып өтеді. Және де біздер ұлттық құндылықтарымызды негізге ала отырып, әжелер мектебі де өз көріністерін көрсетеді. Қатысушылар педагогтардың шығармашылығын тәрбие ортасының ұлттық нақышта жасақталуын жоғары бағалап, тәжірибе алмасудың маңыздылығын атап өтті. Шара соңында ұлттық тәрбиені заманауи әдістермен сабақтастырудың жаңа бағыттары ұсынылып, қатысушылар алдағы уақытта да осындай бастамаларда қолдауға ниет білдірді. Алла берген құлша Жеңіс Сыдықов, ақпарат, Мақтаарал ауданынан.